Мектептерде жаппай улану деректерін болдырмау үшін барлық білім ошақтары тамақтандыру мәселесі жөндегі жаңа ережеге көшу керек. Бұл туралы бүгін еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша мұндай талап биыл 1 маусымнан бастап енгізілген. Алайда осы күні 6450 мектептің тек 1,5-ға жуығы ғана бұл ережені ұстанып келеді. Сондай-ақ бұл талапқа сәйкес оқушыларды сапалы әрі пайдалы азықпен ауқаттандыру үшін барлық мектептерде бірыңғай типтік мәзір де болады. Жандарбек Бекшин жаңа ереженің ерекшеліктерін түсіндіріп өтті. Осы конкурсқа тек қана білімі бар аспашылар, және де диет сестра, технологтар болу керек, және де осы тағам таситын көлік өздері арнайы көлік болуға тиіс. Осындай көптеген талаптар қойылған, сондықтан осы 2015 жылдан бастап, жылдың 1 қаңтарынан бастап, барлық мектептер жаңа ереже көшеді. Бұдан бөлек бас мемлекеттік санитарлық дәрігер тұмаудан сақтанудың ережелерінде айтты. 1 қазаннан бастап елімізде тұмауға қарсы жаппай иммундаудың науқаны басталған. Жандарбек Бекшиннің айтуынша, екпе жасату ауруға қарсы ең тиімді әдіс. Жалпы 2014-2015 жылғы эпидмаусымға бюджет қаражатына 1 200 000 доза тұмауға қарсы вакцина сатып алынды. Ол жұқпалы ауруларға шалдығу қаупі басым әлеуметтік топтарға, яғни созылмалы өкпе, жүрек қан тамырлары ауруларымен ауыратын адамдарға, иммунитеті төмен және жиі ауыратын балаларға, медицина қызметкерлері мен жүкті әйелдерге егіледі. Жандарбек Бекшин өзі де алғашқылардың бірі болып тұмауға қарсы екпе жасатты.